Қосанып сайлауда рас бір алдады, одан басқа зиянын келтірген жоқ. Сенің елбасың сияқты бір жан досым Алтынбек Заманбекті өлтірген жоқ. Дулат Ағаділдерді аттырған жоқ, қазақтың байтақ жерін саттырған жоқ. Кәсіпкерлер бастаған жұмыстарды туыстары тартып алып жаптырған жоқ. Қосанып халықты бір лақтырғанмен Назарбаевтай 30 жыл лақтырған жоқ. Саналмай басылады ау қадамдарың, осындай мет сөздерің адалдарым. Соның бәрін мен білдіріп тастағандай ұялмай кеп айтасың маған бәрін. Жюриде ағаларың жоқ қой бір жан, жақсы қып жіберетін жамандарын. Бір жан-жан байқап сөйле, ойлап сөйле, сендердің өтіп кеткен замандарың айқай-ай, ай-ай.